Аяп Перизат екінші Б сыныбы. Мағжан Жұмабаев Түркістан өлеңі. Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістанда жерде туған, түріктің тәңірі берген есігі ғой. Ертеде Түркістанда торан ескен, торанда ер түрігім туып өскен, торанның тағдыры бар, толқымалы басынан көп тамаша күндер кешкен. Баста. Мұратбай Нұртас Мағжан Жұмабаев. Қарағым, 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 оқу оқы, босқа жүрме, ойынға құр қаласың, көңіл берме, оқымай ойын қуған балаларға жолама, шақырса да қасына ерме, үдерме, аяңдама, алдыға ұмытып, алам деп көктем жолдас қолың серме, қарам. Болды.